Түркістан облысының Төле би ауданында аптап ыстықта ауыз сусыз қалды. Қасқасу ауылына 5 жыл бұрын тартылған құбырдан су ақпай жергілікті халық тіршілік нәрін Сайрам су өзенінен тасып ішуге көшкен. Тұрғындар көрші ауылдан келетін судың бастауын жергілікті кәсіпорын тежеп отыр дейді. Халықтың жан айқайын тілшіміз Жандос Жұмабектің тап қайтты. Қасқасу ауылында тұратын Самат Қапланбек суды күнде тексереді. Алайда құбырдан бүгінде бір тамшы су ақпады. Көп балалы отбасы әсіресе аптап ыстықта қатты қиналып кеттік дейді. Өңірде қазір ауа температурасы плюс 40 градустан түспей тұр. Жаз шықса су жоқ уже. Бізге су проблема болып кетті. Малға да су таппайсың. Сайрам судан тасимыз. Лай жоғын. Қайтеміз енді. 3 күн, 4 күн сондай болмай қалады. Қасқасулықтар 5 жыл бұрын құбыр тартылғанда қуанған, бірақ қуаныштары көпке созылмады. Себебі құбырларға келетін Құмайбұлақ бастауындағы судың көлемі азайып, ауылға жетпей қалған. Данный момент Қасқасулықтың бәрі сусыз отыр, сіз енді тартасыз. Жергілікті халық бастауға жақын орналасқан кәсіпорын ауыз суды бұрып алып, жасыл желегін суғарады, сөйтіп суды ауылға жібермей отыр дейді. Қасқасу су шығару зауыты тікелей соған қосылып отыр. Оның рұқсаты 20 диаметр, 20-лықта. Ал бұл жерде 4 гектар 20 соттық жерде суғарып атырды қазайындар. Ауыз судан бөліп алып, шөтшіксіз, ешқандай несіз. Кәсіпорының басшысы жұмыс орнында болмады, бірақ қызметкерлері суды тұтынып отырған жоқпыз деп бастарын ала қашты. Бастапқыда осы аумақты көгалдандыруға сол құбырдан су алып пайдаланғанбыз. Халық шулап кеткен соң біз ол суды пайдаланбай қойдық. Ал өндіріске суды біз арнайы рұқсат етілген су ұңғымасынан пайдаланып отырмыз. Мамандардың айтуынша судың жоқтығына кәсіпорынның пайдаланып отырған емес, ұңғымадағы су көлемінің азайып кеткені себеп болған. Сондай ақ көршілес Керегетас ауылындағы жөндеу жұмыстары да су тапшылығына әкеп соқтырып отыр. Енді қазір құрылыс жүргеннен кейін кейбір кезде ескі водопроводтарға тиіп кетеді да, сол су жаңағы ол ескі водопровод жөндеп мынағанша уақыт өтіп жатыр да. Ендігі аптада біз уже бүкіл бригаданы сойға шығарамыз, соның бәрін реттеп Қасқасуға суды береміз. Мамандар Қасқасу елді мекеніне суды Керегетас ауылына тартылған құбыр арқылы жеткізбек, бірақ ондағы құрылыс тек келер жылдың соңында аяқталады. Оған дейін қасқасулықтарға суды өзеннен тасып ішуге тура келеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістан облысы.